Ал, достар, біз міне Талдықорған қаласындамыз. Да будет шоу, да будет шоу. Машиналардың бәрі жақсы, машина жоқ қой. Көлік иесі түсіруге рұқсат берген жоқ. Шығаруға мен рұқсат бермеймін. Машина бар, жан жағының стойкасының бәрі соғылған, қағылған, шпаклевка. Сол машинаның өзін рыноктан бірдей сұрап отыр бағасын. Ал, достар, біз міне Талдықорған қаласындамыз. Қазір біз асханаға бара жатырмыз, Талдықорғандамыз, тамақ ішіп алып, сонымен қоса біз осы жақтағы көліктердің бірнеше списоктарын алып алдық, тізімдерін, қазақша сөйлеп отырмын, тізімдерін. Сол тізім бойынша қазір автокөліктерді қарап қайтатын боламыз, достар. Да будет шоу, да будет шоу, чтоб было всем хорошо. Да будет шоу, я хочу еще. Мы вот так. Машина сатыла ма? Қай жерден көрсе болады? Восточныйда. Қандай вложение керек? Кеп көргенде мен Алматыдан келіп едім. Бір екі машина алайын деп едім, ол кешен сатылып кетті. Соны адресті білмеймін де, қазір Вазилик бар ғой, Вазилик, сол жақта отырмын. Мен шықпаймын просто. Жоқ, ол Восточный қай жақта ол? Не, таксиге айтсаңыз. Жоқ, мен машинамен жүрмін. Неде? Еркін жақта, кольцо, Үшаралға шығады. Үшаралға шығатын жақта? Ана ЦОН, сол жерде кольцо бар ғой, сол жерде ма? Иә, автоЦОН. АвтоЦОН. Примерно сол кольцоға келсем шыға аласың ғой, иә? Жоқ. Онда местоположение жібере саласың ба осы номерге, мен барайын. Виноградова 27. Жақсы, давай. Қазір, давай, барып көремін. Виноградова 27. Ой, я мою. Ал, құрметті достар, ас адамның арқауы демекші, қазір міне тамақтанып алып, қазір көретін автокөліктердің барлығымен сіздерді көрсетіп, таныстырып отырады. Бұл ютубтың балдары, давайте келіңіз, давайте келіңіз. Экранға жақын, донер мен коланы беререк тартқын. Удобно жатқын, плейге басқын. Шоуымыз басталды, басталды. Так, осы машина ғой, иә? Капот қашырсың. Қанша күн бар? Жүр, отыр, айдап көрейік. Да будет шоу, да будет шоу, чтоб было всем хорошо. Да будет шоу, я хочу еще. Мы вот такие, чё и мы знаем, о чем все мы говорим. Этой стране не карантин. Иншалла. Киген ана цементмен. Грим, грим, ремень айырып кетті ме? Ремень, ана. Маған бояу керек жана сальник, максимум, максимум 100 000 теңге ғой, максимум 100 000. Сальник одан артық дегенсіз ғой, жүре береді. Енді мен осындамын, қазір тағы бір екі үш машина көріп тұрмын. Достар, жаңағы біз шығарып жатқан видеоларды қарайтын болсақ, көп жерде кейбір адамдардың өмірге сондай залылығы, сондай неше түрлі комментарийлер жазады. Міне, жаңағы өздеріңіз қарап отырғандай, одан да апалардың өздері көшеге шығып алып, немерелерін, басқа балаларын бағу үшін харекет істеп жатыр. Сондықтан, достар, отырып алып диванда анау мынау деп әңгіме айта бермей, осы апалардан үлгі өнеге алып, достар, харекетке кірісіңіздер. Негізі жаман нәрсені көретін адам өзінің өміріне жаманшылық қана шақыра береді. Ал енді егер жақсы нәрселерді көріп, оны қолдап, давай алға, алға деп өзіңізге сондай қоятын болсаңыз, сонда сізде өміріңізге Тек қана жақсы нәрселер келеді. Өйткені өмір ол бумеранг. Адамдарға не тілейсіз, сол сізге қайтып келеді. Достар, мынау Талдықорғанның автосалоны. Оны шығаруға мен рұқсат бермеймін ғой. Достар, жаңағы Toyota Camry'ді келіп көрдік. Көлік иесі түсіруге рұқсат берген жоқ. Әйтпесе барлық процесті көрсететін едік сіздерге. Енді көлік иесінің рұқсат бермейтіндей де жөні бар. Өйткені, достар, машина бар, жан жағының стойкасының бәрі соғылған, қағылған, шпаклевка. Сол машинаның өзін рыноктан бірдей сұрап отыр бағасын. Біз Алматы қаласы бойынша выездной выкуп жасап көрдік. Енді қазір Талдықорғанға келген болатынбыз. Талдықорғанда да машиналардың жағдайлары мәз емес, достар. Бірақ бағаны рынок бойынша сұрап тұр барлығы. Сондықтан осы автокөлік саласы тиімді әрі мына инвестиция салуға жалпы тиімді сала екенін, табысты сала екенін сіздерге айтып жүрміз. Қазір мысалы, міне, бізде товар, жалпы машина, жақсы машина нарықта Қазақстанда жоқ, достар. Машина жайында звондап едің ғой. Сонымен қаланың ортасында жүрмін де. Қазір қай жерге келсем болады көруге? Қазір емес, сағат 2-ге таман келіңізші. 2-ге таман звондаймын, иә? 2-ге таман. Жақсы. Қазақпын, жанарымда от билеген, найзағаймын көк түйреген, жауынгермін жау келгенде жауырынынан оқ тимеген. Бері харекет, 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 ол немеге, нәтижеге әкеледі де. Қазір іздеп, іздеп, іздеп. Алдында мен келген кезде де сөйтетінмін. Аннан іздеймін, мыннан іздеймін, аннан қараймын. Соның өзі бір екі үш машина, анау, анау, анау. Алло, гастроном, я вот сразу за гастрономом поворот, да, есть? А вот она, вижу. Да, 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 белый, да? Да. 606 на улице должна стоять. Ага. А кто там сейчас выйдет, покажет мне? Давай сейчас я жене скажу, она подойдет, ага. Қазақ елім ай, о. Басын айтсаңыз. Коробка көріп жатыр. Так. Ходовка тоже бар екен. Машиналардың бәрі, жақсы машина жоқ бұл. Машиналардың бәрі шаршатқан. Ходовкасы бәрі болмады. Из-за того, что большой диск салып қойған еще. Жақсы. Так. Жолдың бойында машина тұр, көк машина, 197. А, ну, это көк. Ахмет. Достар, біз міне мына Toyota көлігін көруге келдік тағы да. А, Машина қалады, өзімен бірге алып кетсем, не хочу. Дұрыс, дұрыс, ақшамен барған дұрыс. Ал? Ақшамен барған дұрыс дейсіз ғой, иә? Иә. Так, мынаны темірмен байлап қойдық. Моторы бәрі дұрыс, просто мотордың головкасын ауыстырғанбыз, сразу айтып. Печка, өте шығады. Потому что Камри ол бағасы никогда түспейді ғой, сами знаете. Сен баратын жеріңде іздендіретін қыз екенсің, да? Молодец. Так. А, биркалардың бәрі тұр. Так. Так. Көбірек қосылма. Тағы бір автокөлік көруге келдік. В общем, бұйырғанын тауып жатырмыз. Мына жерде, міне, бұндай акцент деп ойлап қалмаңыздар. Мына жақта тұрған Mitsubishi Lancer'ды көруге келдік. Особо нормально, екі немен боянып жүр. Бағасынан. Қанша болды алған? 2 жыл. 2 жыл? Семейный? А, онда жеңгеңіз құда болып онда. Он тоже семейный. Видеоға түсіріп отырсың ғой. Түсіріңіздер, түсіріңіздер, конечно, без проблем. Теперь надо не поехать, бампером поменяйте или покрасите. Так, қандай номер сізде? 775. Сізде переводпен жіберсем болады ғой, иә? Миллион теңгені. Потом қалған наличкаға берсем болады ғой. 775. 949. 949. Болды, осыны алып алдық. Ой, никак я не могу ее понять. Поверь же мне, я парень то, что надо. Я не думал, да и не гадал. Саламалейкум, бауырым. Школа қайда, школа? Қандай школа? Білмеймін, школа бар дейді ғой осы жерде. Школа, екі школа бар. Ар жақта, иә? Иә. Төмен жақта. Все, все, рахмет, сол ғой. Достар, біз жаңа Балпық би дегенді Бақтыбаймен шатастырып алып, мен Балпық биге өтіп кеттім. Қазір, міне, Бақтыбайға келдім қайтадан. Школаның жанында белый тридцатка тосып тұр. Қазір соған барып көретін боламыз, сол тридцатканы. Май немен шашқан? Лучше ғой деймін. Лучше? Так. Коробка қалай? Коробка. Что-то мотор неге қонып істемейді? Былай кетті ме? Ағаңыздың машинасы ма? Алады ғой. Көретін адам қарайды. Қой деп айтпайсың. Бәрін ашып тастапты. Достар, біз уже таңертеңнен бері бір қаншама машина көрдік. Соны қарап отырсақ, достар, автосалон ашқанымыз дұрыс жасап жатқан екенбіз. Өйткені бір жерге барасың, фотода жақсы көресің, ол мына машина іздеп жүргендердің басының барлығында бар нәрсе. Ол біз осы вопросты өз мойнымызға алып жатырмыз. Ал енді кейбір адамдар комментарияда жазып жатады ғой, ой, перекупщиктер, андай мындайлар. Міне, осылай жүріп іздеп көріңіздер. Бәрін нақты іс жүзінде сіздерге көрсетіп жатырмыз. Бұл еңбек қой тоже. Сондықтан да кейбір кезде машиналарды сатып алып жатамыз. Ол машиналар кейде дұрыс болмай сынып жатады. Оның бәрін жасау, сондай машиналарды сатып алуға рискқа бару мысал деген бар. Сондықтан, достар, диванда отыра бермей іске кірісейік. Ал, достар, міне, біз қазір нақты іс жүзінде Subaru Forester көлігімен Mitsubishi Lancer көліктерін алып жатырмыз. Қазір соларға расчеттарын беріп, через нотариус доверенностьтерін алып, Алматыдан уже жігіттер шықты, машиналарды жіберетін боламыз. Вот огромное спасибо вот компании Кимфор Тулпар за оперативность. Приехали быстро, рассчитались, вот деньги получила, машину забирают. Все, процветания вашей компании. Удачи. Рахмет, Алла. Кимко компаниясына машинамды сатқаныма өте қуаныштымын. Енді алған кісілердің иелері тек қана жолдар жолы болсын, аман есен болсын. Рахмет сіздерге. Рахмет, аға. Қайырлы түн, достар! Ұйықтайын десең, осы міне. Алматыдан жігіттер келіп апты уже. Міне, Саид пен Кюфо Тұлпар. Ал міне, достар, екеуін екі машинаға отырғызып, қазір тамақтарын беріп, жолға шығарып салатын боламын, достар. Дастан келді. Міне, нағыз компанияға жан ашитын жігіттер осылай болады, міне. Тамақ ішпейміз, жолдан іше саламыз, кеттік дейді. Давай, жолдарың болсын, ақ жол. Давай. Қайырлы таң, достар! Қалдарыңыз қалай? Талдықорғанда бүгін күн керемет болып тұр. Біздің Талдықорғандағы екінші күніміз. Москва любит экстази, студентки и фэнтези. Пропавший без вести, подписанный бизнес. Коко. Достар, міне, таныстардың арқасында осылай көлікті ең бірінші таза ма, таза емес па тексеріп алдық. Хозяйкасынан расписканы алып, одан кейін барып, ертең Алматыдан снимать ететін боламыз. Қазір нотариустен доверенность жаздыртып жатырмыз. Сол бойынша көлікті апарып, учеттан шығаратын боламыз. Бүгін демалыс болғандықтан ешқандай ЦОН, ешқандай жер жұмыс істемейді, достар. Сондықтан да біз ертең жұмыста болуымыз керек. Сол мақсатта оны күтпес үшін осылай жаңағы ГАИден тексертіп алып, міне, машина ешқандай залогта, штрафы, бәрі жоқ екенін көріп, осы бойынша енді қазір доверенность жаздыртып алып, көлікті алып кетіп келе жатырмыз. Ертең зато жұмысқа барып, сол жақтан біз өзіміз учеттан, есептен шығара саламыз. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты платишь на полставки. Кюфо Тұлпар компаниясына рахмет. Көрді, машинаны сатып алды, тез тез оформление болды, ақшасын тез қайтарды, ақшасын тез расчет жасады. Міне, көлігімізді алып, Алматыға қарай жолға шығып жатырмыз. Міне, Талдықорған, рахмет. Міне, Талдықорған қаласынан, Алла қаласа, Алматыға қарай жол шығып жатырмыз. Кеше екі көлік, бүгін тағы Тойота 40 көлігін алдық. Сапарымыз сәтті. Идея топ-1.